Есенбісіз көрермен арнайы эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Халық қалаулылары Бұқара мен билікті жалғайтын алтын көпір, елдің мұқтажын жеткізетін тұлға. Азаматтарымыздың өмір сүру сапасын жақсарту үшін өңір депутаттары мәслихат модернизациясын әзірледі. Жаңа серпіннен не күтуге болады? Бүгін біздің студия алаңына Павлодар қалалық мәслихатының төрағасы Қобланбек Қожин келіп отыр. Қобланбек Нұрмұханұлы, қош келдіңіз. Модернизацияның негізгі бағыттары қандай болмақ? Қандай салаға басымдық беріледі? Сәлеметсіз бе, әйгерім, сізге рахметімді айтамын. Осындай бірінші студияға шақырып, біздің Павлодар қалалық мәслихатының депутаттарының жұмысы туралы айтып беруге мүмкіншілік бергеніңізге. Енді модернизация дегеніміз ол енді бір сөзбен айтып жеткізуге болмайтын шығар. Модернизация дегеніміз жалпы осы бүгінгі заманның талапына сай депутаттар жұмыс жасау керек. Сонымен қатар олардың ашықтығы, кері байланысы, әр тұрғынның көтеріп жатқан сұрағын билікке жеткізу, оның орындалуын қадағалап, арман қарай кері байланысты беруі. Сонымен қатар осынау референдумнан кейін Қазақстан Республикасының сайлау заңына енген талаптар бар. Ол жаңағы депутаттардың жұмысы және де олар жылына бір рет жылдың аяғында жаңағы жасалған жұмысы жайындағы беретін есептігі деген сияқты. Осы модернизация қандай бағытты қарастырады? Мысалы, енді депутаттар енді халықтың мұқтажын жеткізетін, халықтың сұрауын жеткізетін, халықтың сұрауларын енді билік өкілдерін жеткізетін тұлғалар ғой енді. Көбінесе енді халықты не ойландырады? Халықты ойландыратын мәселелер мына күнделікті тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері. Қала енді мынау живой организм ғой, қалада тұрып жатқаннан кейін бей-жей қарамайды біздің тұрғындар не нәрсеге болсын. Ол мынау көшедегі аялдамалар болсын, жаяу жүргіншілердің жаңағы тротуарлары болсын, автокөлік жүргізушілердің өздерінің сұрақтары бар. Тұрғындардың жаңағы ауладағы балалар ойыны, спорт ойын алаңдары болсын. Олар әрине жылдан жылға мынау сандары көбейіп келе жатыр. Бүгінгі күнде 71% біз егер осы сұрақты шешіп тұрсақ, жалпы алдымыздағы 2 жылдың ішінде қаламыздың ауласындағы балалар ойын алаңдары, спорт алаңдарын түгелдей 100% жабамыз ба деп отырмыз. Сұранысын, жаңағы орнатылуын, құрылуын. Сонымен қатар ол енді балалар ойнағаннан кейін ол жерде жаңағы бір жерлері сынады, бір жерлері қирайды деген сияқты, оны жөндеу деген сияқты. Сонда жұмыстардың барлығы әрине жүріп жатыр. Оның барлығы бүгінгі күнде біздің тұрғындар тікелей атқарушы билікке, жаңа тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне, болмаса әкімнің жеке парақшасына жазып жатады. Павлодар өңірі пилоттық жоба ретінде және жалпы бүкіл ел бойынша 2 ГИС қосымшасы арқылы сондай бір жаңа бастаманы бастапты. Бұл бағытта қандай жұмыс атқарылды? Бұл 2 ГИС арқылы көптеген мағлұмат алуға болады менің білуімше. Иә, осы біз былтырдан бастап жұмысымызға кіріскен кезде көп біздің тұрғындарымыз өз депутатын танымағаннан кейін, мүмкін олар жаңағы сайлауға бармағаннан кейін, оның нәтижесін білмегеннен кейін танымаған шығар. Олар өз депутаттары кім деген бізге бірнеше сұрақтар келіп түсті мәслихатқа. Содан кейін депутаттармен отырып жаңағы мозговой штурм дейміз, ақылдасып кеңесіп, 2 ГИС арқылы депутат жайында барлық ақпаратты салып, бүгінгі күнде кез келген қала тұрғыны өзінің үйінің адресін жазатын болса, мысалы айтқан кезде, кез келген адресті айтайық, Павлова 68/1 дейік. Соны басып, 2 ГИС-қа кіріп, өзінің депутат туралы ақпаратты көреді. Нұрсәуле Ахметовна Байбулатова ол жерде, мысалы, фотосы тұр, суреті, байланыс телефондары тұр, сонымен қатар WhatsApp және Instagram парақшасына сілтемелер де бар. Ол енді 2 ГИС парақшасына кіргеннен кейін, қосымшасына кіргеннен кейін, оның ішінде жаңағы қызмет деген несі бар, несі бөлімшесі дейміз ба, қалай айтамыз. Сол қызметке басатын болса жаңағы нелер ақпараттар шығады. Сонымен қатар қалалық депутат, облыстық депутаттардың несі ақпарат шығады. Олар қай күні қабылдау жүргізеді, қай адреста қабылдау жүргізеді. Сонымен қатар өзіңіз айтқандай, республикамыздың басқа қалаларында осы біздің оң тәжірибемізді алуға біз деген енді бәрі төрағалар бір-бірімізді танығаннан кейін қоңырау шалып рұқсат сұрады біреулер. Бүгінгі күнде айта кетсек,
ең бірінші болып Көкшетау қаласының төрағасы осы қалаға келді, біздің жұмыспен танысты, біз көрсетіп, түсіндіріп, айтып барып, оның көзі жеткеннен кейін керектігін оның қаласына да, бүгінгі күнде басқа қалаларда да осындай екі гистің арқылы бүгінгі күнде осы жұмысты оларда жүргізіп отыр. Қалалық мәслихат депутаттары арқылы қалалық бюджет негізделеді. Бюджеттің қаражаты қандай басымды, қандай салаға басымдыққа ие? Күні кеше болған кезде осы өткен аптада 19-шы кезекті сессия өткіздік біз. Биыл жалпы жыл басынан бастап 6 сессия өтсе, оның 4-теуі кезектен тыс, 2-теуі кезекті сессия. Ол жерде осы біз қала бюджетін нақтыладық. Жалпы қаламыздың бюджеті 242,3 миллиардты құрайды. Оның енді барлығы біздің қаламызға қала бермейді. Жаңа бюджеттік кодексқа сәйкес жоғарғы тұрған бюджетқа облысқа бізден изъятие болады, бізден алынып, бізде 5-тен 1 бөлігі ғана осы қалада қалады. Сол қаражатпен бүгінгі күні жұмыс істеп жатырмыз. Енді бюджеттің ауқымды жаңағы соммасы әрине тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бағытына жолданады. Сонымен қатар бүгінгі күні әлеуметтік салаға да бірсыпыра қаражат қарастырылып жатыр. Бүгін егер сіздер өздеріңізді көрген шығарсыздар, Павлодар қалалық мәслихатының шешімімен мынау екінші топтағы диабет қант несімен диабетмен ауыратын біздің азаматтарға да қаражат қарастырылған. Бұрын соңды болмаған да бұндай. Әрине басқа да біздің қаламыздың тұрғындары көптеген сұрақтармен сауалдармен келіп жатады. Оның барлығы біз жұмысқа алып, әрмен қарай біртін-біртін осы биыл болмаса келесі жылы барлығын мен ойлаймын жүзеге асырамыз ба деп. Енді Лермонтов көшесі облысымыздың кең көшелерінің бірі. Қандай болмақ бұл көше? Лермонтов көшесін реконструкциялауына былтыр қалалық бюджетіне 6 миллиардтан аса қаражат бөлінді. Бұл 2 жылдық жоба. Соның жаңағы 6 миллиардтың 2 миллиардты биылға бөлініп отыр, игеріліп отыр биыл. Бұл жұмыс мынау Халық банкінен бастап Лермонтов көшесінің жағалауынан бастап биыл Бұқар Жырау көшесіне дейін жүргізіледі. Бүгінгі күнге нақты айтатын болсақ, бұл жұмыс жағалаудан бастап Сәтбаев көшесіне дейін жақындап қалды. Әрине бұл бұрын соңды болмаған жаңа комфортты жайлы көше болады. Ол жерде барлық жағдайлар жаяу жүрушілерге, велосипед тебушілерге, мүмкіндіктері шектелген азаматтарға, сонымен қатар автокөлік жүргізушілеріне де жақсы жайлы жағдай жасалады. Сонымен қатар жаяу жүрушілер келе жатып бір демалатын орындар болсын, жаңа фастфуд деген сияқты, фастфуд емес, енді фудкор дейміз, сондай жерлер қарастырылған. Барлық материалдары заманауи, бұрын соңды болмаған, мен қайталап өтейін, біз ондайды көрсек мүмкін Астанада бір көшелерінде көрген шығармыз, Алматының көшелерінде мүмкін бар шығар ондай. Бірақ біздің қаламызға бұл жаңа, арман қарай мен ойлаймын, бұл тәжірибені басқа да көшелерге жалғастырсақ болады. Әрине көптеген жұмыс жасалып жатыр. Бүгінгі күнде қаламызда ол мынау жол жөндеулері болсын, жаңадан асфальт төселіп жатыр деген сияқты. Коммуналдық желілер жаңартылып жатыр. Жаңағы көшемізді айттық, Лермонтов көшесінде оның барлығы бүгінгі күнде тұрғындарға бір мүмкін ыңғайсыздық тудырып отырған шығар. Мен осы бүгінгі эфирді пайдаланып қала тұрғындарына осы мәселе бойынша сұрағым келеді. Кішкене түсіністікпен осыған қарап, өйткені бұл бүгінгі күнде керек, өзімізге керек. Жаңағындай жолдарда білесіздер, бізде климаттық неге байланысты бүгінгі күнде 3-4 жылдың ішінде бүлініп жатады асфальттарымыз. Енді мынау коммуналдық желіні айтатын болсақ, 80%-дан аса тозығы жеткен деген сияқты. Оның барлығы біздің мынау қала тұрғындары қысқа кіріп, жаңа сеніммен кіріп, қыстың күні жайлы жылы үйлерінде өмір сүру үшін жасалып жатқан бүгінгі күнде шаруалар. Атқарылған жұмыс аз емес екен.
Күні кеше ғана мәслихат депутаттары Омбы қаласына барып, көршілес елдің әріптестерімен ынтымақтастықта жұмыс жасауды уағдаласты. Қос тараптан не күтуге болады? Қандай ынтымақтастық, қандай шаралар атқарылады? Қала әкімі Хасан Айтбекұлы бастаған делегация Омбы қаласына барып қайттық. Ол жердегі жұмысымызды, ресми жұмысымызды Омбы қаласында қазақ диаспорасымен кездесумен бастадық. Ол жердегі қазақ қандас бауырларымыз жиналып, бізден Павлодар қаласының жаңағы жаңалықтарын сұрап, көп енді екі ара емес қой, алыс емес, 400 шақырым жер. Біздің тұрғындар Омбыға жиі барады, олар да біздің жаққа келіп жүреді. Десек те, оның ішінде біздің Павлодарда бабалары туған, оның ішінде бір ақсақал болды, дәл сол кездесуде Баянауылдың тумасы екен. Өзі Омбы қаласында тұрса да, аталары Баянауылдық екен. Руларын айтып, жаңағы нелерін айтып, жақсы бір отырыс болды. Жалпы енді біз барардың алдында Павлодар қаласы 304 жылдығын атап өткен кезде Омбының мэрі келген делегациясымен, олар да біздің жағалауды көріп, жағалаудағы масаларын жоқтығын көріп, жаңа шіркейдің біздің променадқа таң қалды. Олар да осындай біздікіндей променадты өздеріне саламыз деген бүгінгі күнде ойлары бар. Жаңағы басқа да бізден оларға қызықты болған тәжірибелермен бөліскен болатынбыз. Осы жолы да алдын ала олармен жұмыс жүргізіп, бізге қызықты болады деген бағыттарды олармен жаңағындай жоспарға енгізіп, сол екі күннің ішінде біз ресми жаңағы қабылдауларында болып, олардың ресми жұмыстан бөлек басқа да бізге қызықты болатын архитектура, жаңа коммуналдық шаруашылық деген сияқты басқа да жұмыстармен танысып, өзімізге керектісін алдық. Тәжірибе алмасу. Енді Омбы қаласының жаңа горсоветіне келетін болсақ, ол жерде меморандумға қол қойылды. Ол меморандумның мақсаты біздің Павлодар қалалық мәслихатының депутаттары мен Омбы қаласының горсоветінің депутаттары бір-бірімен тығыз жұмыс істеп, жаңа ынтымақтастықты ұлғайту мақсатында қол қойылды. Олардан да алатын оң нелер, тәжірибелер барын көрдік. Сонымен қатар олар да бізден жаңағы сұрақтарын қойып, ой, мынау жақсы екен, бұлардікі бұл дұрыс екен деген сияқты, олардан да біз оларға қызықты, біздің жақтан да оларға үйрететін нелер бар екен, сұрақтар жаңағындай, тәжірибелеріміз. Жарты жылдықты қорытындылайық келе, мәслихаттың атқарған жұмыстары қандай? Көптеген сұрақтар көтеріліп жатады. Жалпы осы бірінші жарты жылдықта 130-дан аса бізге ресми сауал түссе, оның 68% оң шешімін тапты, қалғандары жұмыста, ол да шешіле жатады. Кейбір сұрақтар бар, мысалы жаңағы аулаларға балалар ойын орнату. Осы биылғы жылға біз 80 балалар ойын аулаларын орнатамыз деп қаражат бөлсек, сонымен қатар осы өткен аптағы өткен сессияның нақтылауында тағы да 7-8 бала ойын алаңдарына ақша қарастырылды. Менің жаңа айтайын дегенім, кейбір сұрақтар тез шешіле қоймайды, оны әрине жаңағындай ол 8 балалар ойыны деп отырмыз, бірақ одан да көп түсіп жатыр сұраныстар. Оның барлығын әрине біз биыл шешілмесек те, ендігі жылы міндетті түрде шешеміз деген шешуге тырысамыз, шешеміз деген ойдамыз, сол шешеміз деп сендіре аламын. Себебі бүгінгі күнде 71% осы сұрақ бойынша қалада шешіліп тұр. Осы алдымызда 2 жылдың ішінде балалар ойын, спорт алаңдары жайында біз 100% қажеттілігін қалада шешеміз. Сонымен қатар әрине ол енді балалар ойнағаннан кейін тозығы жетіп сынып жатады, тозығы жетпей сынып жататындар болады. Оған да депутаттар қаражат бөліп, бүгінгі күнде ол жұмыстарды жасалып жатыр. Аз қамтылған, көмекке мұқтаж отбасыларға демеу беру қалай орындалып жатыр? Биылғы жарты жылдықтың қорытындысы бойынша жалпы қалалық депутаттар 14 миллионнан аса қаражат бөлген екен. Осы өз қалталарынан сіздер білесіздер, қалалық депутаттар жалақы алмайды. Сонымен қатар шамасы келгенше өзі қаражаттарынан түрлі мұқтаж адамдарға көмек көрсетіп жатады. Соның бірі мынау 1 қыркүйекке қарай
балаларын жана мектепке барар алды акциясы, мектепке жол акциясы жүрүп жатыр. Аманат партиясы менен биригип отуруп сол жумушту депутаттар жасап жатыр. Ол жыл сайынгы жасап жаткан биздин жумушумуз. Енді бұл жерде бізге тізімді білім бөлімі береді. Ол жердегі тізімге келетін болсақ, мұн жерде де айта кету керек енді. Кейбір жанұялар танып жатамыз, олар мұқтаж адамдардың қатарына жатпайды. Әл-ауқаттары өте жақсы, ондай да әрине жаңағы фамилиялар кездесіп жатады. Ол жағынан да әрине жұмыстар атқарылып жатыр, нақтылау жағынан тізімді. Жалпы жаңағы АСП алатын жанұялар мұқтаж азаматтарға бұл акциясызда депутаттар қолынан келгенше көмектерін көрсетіп жатады. Бірде оны жаңағы Instagram, Facebook парақшаларында көрсетіп жатса, бірде көрсетілмей де жатады. Еліміздің басқа өңірлерінде жол ақысы көтеріліп жатыр. Біздің өңірде жол ақысы тұрақты бола ма? Бүгінгі күнде жол ақысы көтеріледі деген негіз жоқ. Бүгінгі күнде қаламызда 5 тасымалдаушы жұмыс істеп отыр. Жаңа трамвайдың управлениемен, басқа трамвай басқармасымен қосқан кезде. Жаңағы безналичный 100 теңге болатын болса, жаңағы наличный 200 теңге болып отыр. Оны неге олар дифференциалды түрде арасы 100% деп сұрап жатады бізден? Әрине, оның бәрін электрондық түрге біз ауыстырғаннан кейін азаматтар жаңағы безналичный төлеуін өсіру үшін бүгінгі күнде ол да 90%-дан асып тұр. 100%-ға дейін әрине жетпейтін шығар, өйткені қала тұрғындары емес, сонымен қатар басқа қаладан, ауылдан келген адамдар да бұл қызметпен бұл қызметті қолданады. Жалпы айтатын болсақ, бүгінгі күнде қаламызда барлық бағыттар субсидияланады. Жалпы 36 бағыт болатын болса, тұрақты дачны бағыттарды айтпаған кезде барлығы бүгінгі күнде субсидияланады. Бұл жерде субсидияланатын өзінің нелері бар, статьялары бар, баптары. Бірақ айта кету керек, сонымен қатар 16 санатты азамат бүгінгі күнде бізде жеңілдікпен немесе тегін жүреді. Жаңа 16 санаттың ішінде 15-і 100%-дік тегін жүретін болса, жаңа 16-шы бір санат, ол мынау біздің зейнеттікке жеткен, жасымен жеткен, 63-ке толып жеткен азаматтар 50%-дық жеңілдікпен жүреді. Егер енді мынау тариф жайында айтатын болсақ, жалпы қаламызда орталықтандырылған тариф 308 теңгені құрайды. Егер біз оны қалалық бюджеттен субсидияламасақ, бүгінгі күнде егер біз оны былайына жіберетін болсақ, бүгінгі күнде орташа есеппен айтқан кезде 308 теңге болушы еді жаңа орташа. Кейбір бағытта жүретін автобустардың жаңағы бір жүрісі 1,5 мың теңгеге дейін жетеді. 150 теңгеден 1500 теңгеге дейін жетеді. Орташа есеппен алғанда 308 теңге. Енді біздің тұрғындар ондай қаражатты, ондай ақшаны төлемес үшін бұл тасымалдау үшін жаңар-жаңар майы, жалақысы, жүргізушілердің лизингі, басқа да шығындары субсидияланады. Сонымен қатар жаңағы 16 санаттық азаматтар тегін немесе жеңілдікпен жүргеннен кейін ол да жергілікті бюджеттен оларға ақшасы толықтырылады. Бұл енді 16 санат елімізде тек қана Павлодар өңірінде ғой деймін. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Біз енді басқа облыс орталықтарымен де салыстырдық. Егер өткен айда емес, оның алдында біз ресми сапармен Қызылорда облысында облыс орталығының төрағалары кездесіп тәжірибе алмастық. Оларда 4 санатты азаматтар жүреді. Сол жердегі әріптестерімізді айтып жатты, біреуінде үшеу, біреуінде төртеу, одан артық енді 16 деген біздің Павлодар қаласында ғана. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Қош сау болыңыз.